Достар, бәріне сәлем. Соңғы видеода мен опрос жасаған болатынмын и көп адамның сұранысы бойынша осы әнді үйренетін болдық. Иә, егер де разбор ұнаса, лайк басуды және де комментарий қалдыруды ұмытпа. Ал мен бастайын. Түндей тұнық көздерінің қарасы, қосылардай қастарының арасы. Жалт қарасам жалын атқан ақ жүзі, алалайды атқан таңмен таласы сырғалым. Иә, мен сендерге көп ретті айтып бердім бірінші, енді осыны үйреніп бастаймыз. Аккордтары мынадай: АМ, одан кейін DM, сосын G, одан кейін С аккорды, сосын Е аккорды бар. Қағысы мынандай. Бұл жерде мен төменге ұрам, былай, сосын жоғары ұрам, резко. Сосын глушка жасаймын, потом жоғары, глушкадан кейін жоғары. То есть былай емес, емес, ана төрттік қағысқа ұқсайды, бірақ та кішкене ұстап қаламын бірінші жылдары. Осылай бастайық. И түндей тұнық көзде DM-рінің қарасы. Екіге дейін ойнадым. Сосын G-ға барамын. Қосылардай қастарының, потом C-ға барамын да, арасы. Бұл жерде арасы. Иә, бір-бірден ойнаймын. Қайтадан басынан бастап. Түндей тұнық көздеріңнің қарасы, қосылардай қастарының арасы. Сосын жалғастырамыз. Келесіде біздер А, М, С, G дегендерді қолданамыз. Жалт қарасым жалын атқан ақ жүзі. Ойнап айтамын, G жоқ. Сосын қайтадан алалайды атқан таңмен таласы сырғалым. Қайтадан жалт қарасам жалын, С-ға барамыз, атқан ақ жүзі. Қайтадан А-ға барамыз, алаулайды атқан С таңмен таласы сырғалым. То есть қалай? Алаулайды атқан С таңмен таласы сырғалым деген аяқ келеміз. Басынан бастап. Түндей тұнық көздерінің қарасы, қосылардай қастарының арасы. Жалт қарасам жалын атқан ақ жүзі, алаулайды атқан таңмен таласы сырғалым. Сосын қайырмасына келген кезде былай ойнаймыз. Қиял қанша ерте елес дүнген қызы арманым, кез боп кетсе ертелі кеш сенен көзді алмадым. Өзгені емес өзіңді ойлап жүремін, түсінер деп бір қазақтың жүрегі сырғалым. Так, бастайық. АМ аккорды, G, ой, DM, сосын G, потом C аккордтарын ойнаймыз басында. Бір-бірден. Қиял қанша ерте елес дүнген қызы арманым. Одан кейін DM аккордына барамыз. Кез боп кетсе С ертелі кеш, G сенен көзді С алмадым. Басынан бастап. Қиял қанша ерте елес дүнген қызы арманым. Сосын кез боп кетсе ертелі кеш сенен көзді алмадым. Одан кейін АМ аккордына барамыз. Өзгені емес С өзіңді ойлап жүремін. Сосын соңғысы қалды. АМ аккордына барамыз. Түсінер деп бір қазақтың жүрегін сырғалым деген АМ-ға қайтып келеміз. Қайтадан. Өзгені емес өзіңді ойлап жүремін, түсінер деп бір қазақтың жүрегі сырғалым. Сосын екінші куплетіне келген кезде дәл бірінші куплеттегідей и қайырмасын дәл осылай ойнаймыз. Және де бұл әнді ойнаған кезде каподастр болуы міндетті емес. Мен жаңа айтылған аккордтарды сендер өз дауыстарына қарай қоя аласыңдар. Каподастр болса каподастрмен, болмаса каподастрсыз мына жерде ойнай аласыңдар. Достар, мінекей бүгінгі разборымыз аяқталды. Сендер сұрадыңдар, мен істедім. Ал енді мен сендерден сұрайтыным бұл лайк және де комментарий ғана. Келесі разборда көріскенше.